Солтүстік Қазақстан облысында үй құстары құс тұмауынан жаппай қырылып қалған болуы мүмкін. Құстардың өлу дерегі облыстағы үш ауданда тіркеліпті, бірақ олардың нақты неден өлгенін мамандар әлі анықтай алмай жатыр. Белгісіз ауру Сухабаровка, Чернобаевка, Тимирязева ауылдарында тіркелген. Онда 700-ге тарта қорадағы құс қырылыпты. Қазіргі күні ауырған тауық, қаз бен үйрек күнді тауығының өлекселері өртілген. Бұл жағдайға байланысты зертханалық тексеріс тағайындалған. Ал ауылдағы тұрғындар оған дейін үй құстарын қамауда ұстап отыру тиіс. Бірақ карантиндік шаралар енгізілмеген. Қорадағы құстарынан айырылған тұрғындарға олардың өтемақысы төлене ме жоқ па деген әзірге белгісіз. Екі күнде зертханалық тексеріс аяқталғаннан кейін ғана құстардың нақты неден қырылғаны белгілі болады екен. Айта кетейік, Ресейдің шекаралас облыстарында құс тұмауы өршіп тұр. Осыған байланысты елге Челябі және Омбы облыстарынан құстарды кіргізуге тыйым салынған. Незамедлительно все такие вопросы. Прокуратура бұл жағдайға қатысты тексеріс жұмыстарын бастады, өйткені бұл көп халықтың мүддесін қорғап отыр.